Е, есек. Енді сен не істеп жатырсың? Өзің жолыңа қараса, мен кеттім. Ай, басты қатырып сен де. Е, отын сауа алмайтын болдық қой адам құсап. Е. Қатын ана жақта айқайлап жатыр, отын жап деп. Кет бар. Пошел. Шірек. Дала қар жауып кетті ғой. Қазір қолымды сылап. Мә. Не үшін сен мен ұйықтап жатқан кезде? Кеттім мен де Шірек. Шіректің қасына шыққым келіп тұр. Е, кетсе, кет деген соң, е, не қасыма келе бересің. Қарды қазсам да, жерді қазсам да, үйдің үстінде де жүре бересің. Шірек, жылап алды, жылап алды, не істейміз? Бар да өзіңнің тамағыңды жегізе бер. Бар, бар, кет бар. Е, жылата бермесе, Аузын жап, ей, сен де. Өзім білет, өзім балам ана. Міне, Шірек деген жап жасыл. Жап жасыл маймыл. Е, қой. Ебать, ебать болып кеттің ғой не? Я, ебать болып кеттім, сен бірінші бір зат тыңдап ал. А, қаш, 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 жүгір, жүгір. Е, есек, қайдасың, е, кеттік тауға мінейік. Үф, есек жоқ екен, е. Ойбай, абайла, қорықпа, қорықпа. Есік ұстадым. О! Е, неғып келесің? Сен жасыл маймыл, кет бар, танымаймын, өзге ғаламшарлық. А? Не дейсіз? Е, кітапханалар, сен мынасың. Кітапханалар. Түспе кітапқа, шық үйден. Е, өзім білем, мына кітапты оқы. Е, мынау бір жынының кітабы ғой, Мына соны кітапты оқы. оқы, мынаны қара, мынаны. Е, мынау біздің носки ғой. Е, сен жақсы көрсеңдер. Жаңа жылды біз ұйымдастырып, сен жасыл қасына отыр. Сені сыртқа қылып қойсақ бола ма? Сен жасылсың өйткені. Өстіп отбасы болып отырамыз деймін. Қара, қара. Мынау біз ғой, тура деп жатыр оны. Е, кетті, пошел нахуй. Кет. Бар, пошел нахуй, кет. Шық Пошел, үйден. пошел. Шық. Ойбай, Шірек мырза, жасыл, қорықтым сізден, қашай. Қаш, қаш, а, қаш, на, апокалипсис болып жатыр мынау. Е, шық Дабыл. үйден. Кітап. Арада 2 күн өтті. Е, бір күн. Шірек қызға айналып кетті. Десе ойнайды. Ой, Шіректің таң атпай кетті ғой, немене болды мынау? әйелі. Қалайсың? Мен сені танымаймын, мына жақтан біреуден таяқ жеп келдім. Ай, басым. Не істегенсің сен, а? Мына үйдің төбесін быт-шытын шығардың ба? Әлде жаңа жыл қылдың ба? Е, ағасын не қылдың, жұмысың болмасын. Мына мұздар менің басыма қадалса, басым тоқыр бас қой. Тым болмаса шашыңды өсірмейсің, басың шашың да жоқ, ми жоқ. Е, не үшін екеуің? Жаңа жыл болып кетті ма не? Е, не қылып жүрсіңдер? Мен жаңа жылға дайындалып жүрмін үйге. Маған жасыл шөп бере тұрыңдаршы. Жасыл шөп жоқ. Шірек, сен жүрші. Не? Е, не мынау, хат па? Немене мынау, сен сақалың бар ма? Аяз атасың ба сен? А? Е, ай, саған жаңа сыйлық әкеліп бердім, кітап. Сен сыйлық Бар. кімге керек? Кеттім мен. Не үшін сен ұйықтамайсың үйде? Балаңа қарап. Үшінші класс. Кеттім мен. Сен мына Шірекке не істеп жатырсың? Кет, үйге кетейін мен. Үйде жаңа жылдан айналысуым керек мен. Не істеп жатырсың? Маған кеттім мен үйге. Давай, давай, давай. Давай, жақсы, қой, қосып кет. Мына жерде не жазылған, жаңа жылды қалай тойлау керек деген не секілді. Ойбай! Достар, міне, менің каналыма тіркеліңіздер.